Күнтізбедегі 6 қазан елде атом электр станциясының тағдыры шешілетін күн. Мемлекет басшысы энергия өндірудің бұл түріне қолдау білдіріп, Қазақстан энергия көзінің сенімді де экологиялық таза түріне мұқтаж екенін, АЭС экономиканың жылдам өсіп жатқан қажеттіліктерін қанағаттандыратынын айтты. Референдум түрінде сіз Қазақстанда атом электр станциясын салуға келісесіз бе деген сауал талқыға түсті. Әзірге бұл тақырыпта Zoom арқылы Абай университетінің кафедра меңгерушісі, саяси ғылымдардың докторы Жомарт Семтековпен әңгіме өрбітейік. Жомарт мырза, қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Алдымен сұрақ осы 2030 жылға қарай электр энергиясының тапшылығы болады деген болжам бар. Бізге АЭС салу қаншалықты тиімді, АЭС салудың артық кемшін тұстарына тоқталып өтіңізші. Иә, 2030 жылға қарай электр энергиясының тапшылығы Қазақстан Республикасында емес, тіпті жалпы Орта Азиялық аймақтың өзінде осындай энергиялық тапшылықтың болатындығы ол мәлім. Оның бірден бір себебі бүгінгі таңдағы мынау ғылыми технологияның дамуына қарай, жалпы адамзат баласының демографияның өсуіне қарай, көптеген үлкен өзгеріс ғаламдану процесінің енуіне қарай, біз әлемдік ғаламдану процесінен, әлемдік дамудан қалмас үшін бұл энергетикалық тапшылықтың, мынау цифрлық технологияның өсуіне қарай энергетиканың аса қажет екендігін бірден бір қазірдің өзінде біз сезініп отырмыз, және электр энергиясының тапшылық болады деген болжамға ешқандай күмән келтіруге болмайды. Ал сонымен қатар бұл Қазақстан Республикасында атом энергетикалық станциясын салу қаншалықты тиімді, немесе оның қандай оң жақтары, немесе теріс жақтары бар деген мәселе бойынша Қазақстан Республикасындағы осы уақытқа дейінгі, бір жылға дейінгі уақытқа талдауға қарапайым халықтан бастап, жалпы мамандардың бүткіл осы атом энергетика станциясы жайында білетін ғалымдардың еңбектерімен таныса отырып, жалпы қарапайым халықтың мынау ой-пікірі талқылануда. Бұл шындығында Қазақстан Республикасындағы әлеуметтік демократиялық процестердің кеңінен дамып бара жатқандығын көрсетеді, және де атом энергетикалық станцияның қажеттілігінің қаншалықты бар екендігін жалпы қарапайым халықпен ақылдаса отырып шешудің басты негізі деп есептеймін. Сонымен қатар атом энергетикалық станциясын біз осы уақытқа дейін салмадық, немесе салмаймыз деген ешқандай уақыт болған емес. Ол кеңестер уақытының кезеңінен бастап талқылауға түскен болатын. Ал енді бүгінгі таңдағы атом энергетикалық станциясын салу шындығында да күн тәртібінде тұрған ірі мәселе, оған ойланып, жалпы ғалымдармен бірлесе отырып, мамандардың пікіріне ілесе отырып, осы келісе отырып, жалпы 6 қазанда өзіміздің әрбір азамат өзінің таңдауын жасауға тиіс деп ойлаймын. Жомарт мырза, Қазақстанда атом электр станциясы салынса, институтта оның жұмысын бақылай алатын мамандар бар ма? Оларды даярла бойынша жұмыс қалай жүріп жатыр қазіргі таңда? Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының жалпы жоғарғы оқу орындары, олардың ішінде тікелей осы атом энергетика станциясымен айналысатын институттардың бар екендігінде біздің ешқандай күмәніміз болмауы тиіс. Қазақстан Республикасының мынау жоғарғы оқу орындары, әсіресе ұлттық университеттер, физикалық химия, осы сияқты жаратылыстану ғылымдарының дамуының барысында көптеген ғалымдарды, немесе жалпы мамандарды, тәжірибелі мамандардың арқасында бұл дайындалып жатқандығында күмән жоқ. Әсіресе Алматының маңайындағы физикалық ядролық институты жалпы бұл әлемдік масштабтағы ғылыми зерттеулерді жүргізіп жатыр, және сонымен қатар ол жерде көптеген тәжірибелі мамандармен қатар бүгінгі таңдағы өздерін белгілі бір дәрежеде әлемге танытқан осы мамандардың бар екендігі бізді қуантады, және де болашақта бұл атом энергетикалық станциясы салынатын болатын болса, бұл жерде ешқандай мамандықтың тапшылығы болуы мүмкін емес деген ойдамын. Осы елге АЭС салуға шетелдік мамандар тартылатыны сөзсіз. Қай елдерде АЭС озық үлгімен қауіпсіз жоғары деңгейде салынған деп ойлайсыз? Ал бізге қай мемлекет үлгі? Жалпы әлемдік мемлекеттердің барлығын қарайтын болсақ,
бүкіл дүниежүзі бойынша 403 реактор жұмыс істейді. Бүгінгі таңға дейінгі біздің соңғы данныйымыз бойынша. Ал енді Америка, олардың ішінде Америка құрама штаттарында 93, Францияда 56, Қытайда 55, және сол сияқты Испанияда 7, Үндістанның өзінде 19, Канадада 19, Корея Республикасында 26, Ресейдің өзінде 37, және сол сияқты Швецияда 6, кішкентай ғана Швецияның өзінде 6 атом энергетикалық станциясының жұмыс істеп жатқандығын біз білеміз. Және бүгінгі таңдағы сол 31 мемлекеттерді барлығы дерлік экономикалық дамыған және дамушы елдердің қатарына жатады. Сол сияқты Орта Азия елдерінің ішіндегі алғашқы болып осы атом энергетикалық станциясын салып, әлеуметтік энергетикалық тәуелсіздікке ие болу Қазақстан үшін өте қажет қой деп ойлаймын. Және сонымен қатар осы Қазақстан Республикасына өзінің осы мемлекеттердің ішінде Америка Құрама Штаттарының, Францияның, Қытайдың, Кореяның және Ресейдің ұсынып отқан өзінің жобасы бар. Әрбір жобаның өзіндік ерекшеліктерімен және өзіндік артықшылықтары мен кемшілік тұстары бар. Бұл жөнінде нақты ғалымдар, мамандар зерттеп отырып өз пікірлерін айтып жатыр. Және сонымен қатар біздің жалпы осы атом энергетикалық станциясын салуға қол көмегін немесе жалпы инвестиция саламыз деген мемлекеттердің бар екендігін біз көріп отырмыз. Олар көршілес Қытай мемлекеті, және сонымен қатар көршілес Ресей мемлекеті, сол сияқты жақын алыс жақында орналасқан Корей мемлекетін, оңтүстік Кореяның атом станцияларының алғашқы үлкен жетістікке жеткендіктерін біз байқауымызға, көруімізге болады. Сондықтан да біздің таңдауды осы аталған мемлекеттердің ішінен таңдап алуымыз қажет. Ол жөнінде осы референдумда әрбір азамат өзінің жалпы ұсынысын айтады ғой деп ойлаймын. Салыну, салынбау жөнінде. Ал енді біздің мемлекетіміз жалпы ғалымдар, мамандар, осы Қазақстан Республикасының патриот азаматтары осы ұсынылған ұсыныстардың ішінен ең керектісін, ең қажеттісін және бүгінгі таңдағы Қазақстан Республикасының экономикасына сәйкес, дамуына сәйкес, стратегиялық бағыт-бағдарына сәйкес келетін бағытты таңдап алады ғой деп мен ойлаймын. Жақсы, Жомарт мырза, жауаптарыңызға. Құрметті көрермен, Zoom арқылы бізбен байланысқа шыққан Абай университетінің кафедра меңгерушісі, саяси ғылымдардың докторы Жомарт Симтиков болды. Біз жалғастырайық.